Биыл Абай облысындағы Казминерос Ақтоғай компаниясы үміткерлерге 20-дан астам грант бөлет. Еліміздегі ең ірі мыс кеніші болашақ мамандарға 26 миллион 500 мың теңге инвестиция салуға дайын. Бұл қаржы студенттердің білім алуына ғана емес, олардың жатақханада тұруы және шәкіртақысына кететін шығынды жабуға негіз болмақ. Сондай ақ Тау-кен байыту кешені мамандарды кәсіпті қайта даярлау бағдарламасын іске қосқан, яғни кез келген жұмысшы қажетті мамандықты қайта игеріп, білімін жетілдіре алады. Толырақ тілшіміздің материалында. Юлия Шевченко Қазминерос Ақтоғай компаниясында тағылымдамадан өтіп жүр. Ол металлургия зертханасында техник-технолог болып жұмыс істейді. Арнайы тәжірибе жүргізіп, талдаулар жасайды. Я сюда приезжала на практике. Мен мұнда өндірістік тәжірибеден және диплом алу алдындағы тағылымдамадан өттім. Сондықтан ненің қалай жұмыс істейтінін теориялық тұрғыдан ғана емес, іс жүзінде білдім. Дипломымды алған соң бірден осында жұмысқа орналастым. Назерке Сағындық та табы осылай жоғары оқу орнын тәмамдағаннан кейін жұмысқа қабылданды. Бір жылдан астам инженер болып жұмыс істеген соң қызметі жоғарылаған. Қазір жас маман ауыр жүк көліктерінің техникалық жағдайын қадағалайды. Осы үлкен жүк машиналарының бүкіл карьерде жұмыс істейтін бүкіл машиналардың біріншіден ол істен шығуын алдын алу. Ол әр құрылғыда бізде датчиктер бар, электронды датчиктер, олар онлайн режимде бізге бір ақпарат береді. Біз толықтай анализ жасаймыз. Мысалы, Ақтоғай кешенінде бізде 35 самосвал бар. Студенттердің еліміздегі ең ірі тау-кен байыту кешеніне жұмысқа орналасуына компанияның тағылымдамадан өту бағдарламасы сеп болған. Соңғы 6 жыл ішінде осы жоба аясында Қазминерос Ақтоғай компаниясына 600-ден астам адам жұмысқа қабылданды. Білім грантын бөлу арқылы да білікті мамандарды тарту жоспарланған. Компания предоставляет большие возможности для молодых специалистов. Компания жас мамандардың осында тәжірибеден өтуіне жағдай жасап отыр. Тіпті оларға еңбекақы төленеді. Өндіріс орнындағы соңғы технологиялар мен ең жаңа жабдықтарды пайдалана отырып, өзінің кәсіби дағдылары мен білімін жетілдіреді. Өндіріс орны жергілікті халықты да тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Ол үшін мамандарды кәсіптік қайта даярлау бағдарламасын іске қосқан. Кандидаттар көбінесе бұл жерде теміржол саласында біліктіліктер бар, мамандықтар игерген, бірақ олар тау-кен орындарына сәйкес келмейді. Сондықтан жаңа біліктілікті игеру мақсатында осыны жобаны бекіткен болатын. Өткен жылы бізде 5 кандидат оқуын бітіріп, осында келді. Переквалификация бағдарламасы бізде Семей қаласында электротехнический колледж мекемесінде өткен. Шай оқыдық онда. Оқу біткен соң теория практикасын алып, осы фабрикаға келіп, қазір стажировка өтіп жүрміз. Бүкіл датчиктарды іске қосып, қарап. Жаңа кәсіпті игерген мамандар міндетті түрде қауіпсіздік ережелерімен танысып, кәсіби дайындық курсынан өтеді. Өйткені кен орнында жұмыс істеу үшін қауіпсіздік талаптарын білу маңызды. Гүлмайра Қуатбайқызы, Әсем Өтешова, Берік Жобалайұлы, Абай облысынан хабар.